Бүгін құрлық әскерлерінің әскери институтында Айбын әскери патриоттық жастар жиынының ашылу салтанаты өтті. Биыл 10-ші рет ұйымдастырылып отырған халықаралық шара, халық қаһарманы Қазақстан Республикасының алғашқы қорғаныс министрі генерал Сағадат Нұрмағамбетовтің 100 жылдығына арналған. Оған Әзербайжан, Беларусь, Қырғызстан, Ресей және Өзбекстан мен еліміздің түкпір-түкпірінен 50 топ қатысып жатыр. 14-17 жас аралығындағы 750 жас сарбаз әскери өмірдің қыр-сырын меңгеріп, спорттық додада бақ сынап, кіл мықтыны анықтайды. Айбын халықаралық жастар жиына 2-ші жыл қатысудамын. Осы былтырғы жылы біз командалық жүлделі 2-ші орын алған болатынбыз. Ал осы жылы барлық шығыс өңірлік қолбасшылығының намысын қорғап, жүлделі орынмен қайтатынымызға сенімдімін. Және де осы Айбын жастар жиыны арқылы мен өзіме көптеген елдерден, қалалардан достар таба білдім. Және де өзімнің бойымдағы патриоттық сезімімді дамыта білдім. Биыл 1-ші жыл келдім жаңа ұшу. Бірінші жол Қазақстанға келдім. Қазақстан айбай жақсы екен. Бізде келгендерге жақсы тосып алышты. Өзі де қырғызстандықтар келді деп, қырғызстандықтар да өле орматтап бізде өйде көтеріп, айбай қонақтаушы қалып екен. Жастарды отансүйгіштікке тәрбиелейтін жиынның ашылу салтанаты Сағадат Нұрмағамбетов ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталып, халық жүрегіндегі қаһарман атауымен өткізілген көрмемен, концерттік бағдарламамен жалғасты. Сондай-ақ генерал Сағадат Нұрмағамбетовтің әскери мұрасы және оның қазіргі заманғы маңызы атты жаңа кітаптың таныстырылымы өткізілді. Іс-шара маусымның 22-сі аяқталады. Бұрттас ұлт, бұрттас әскер болып, әскери құрылымдарда келіп жатыр қатысып, өткені бұл ортақ жиын, жастарбаз деген мемлекет басшымыз айтты, былтыр бүкіл армиялық кеңесте жастарбаз деген ол жалпы ұлттық деңгейге көтеру керек деп. Сондықтан мен ойлаймын, осындай шараларымыз көп болса, болашақта нағыз жақсы азаматтарымыз болады деген сенімдемін.